Әйел ол ана, өмірдің өзегі, тіршіліктің күре тамыры, ыстық ықылас пен тазалықтың қайнары. 8 наурыз жылдың ең аяулы, жарқын және тамаша күні. Құрметті біздің нәзік жандылар, шаңырақтарыңыз бен өмірлеріңіз болуға толы болсын. Осы бір тамаша мерекеде жағымды жаңалықтар, шексіз бақыт және зор денсаулық тілегіміз келеді. Әр күндеріңіз күлкіге, махаббатқа, қамқорлық пен қуанышқа толы болсын. Көктемнің осынау шуақты мерекесі көңілдеріңізді нұрға, жүректеріңізді жарға бөлесін. Бақытты да баянды өмір сүріңдер. Мерекеміз құтты болсын! Қайнары. Әйел ол ана. Гүлжайнардың қайнар бұлағы. Тазалық пен ықылас екен ғой. 8 Болды ма? Болды. Құрметті біздің нәзік жандылар, шаңырақтарымыз нәзік жандылар, шаңырақтарыңыз бен өмірлеріңіз. Қойыңдаршы, бля. Бақытты да баянды өмір сүреді. Өшіп қалып, көктемнің осынау шуақты мерекесі көңілдеріңізді нұрға, жүректеріңізді жарға бөлесін. Ей. Мынау пробный ма? Давай да. Терлеп жатқан жоқпын, маңдай жылтырап. Әр күндеріңіз көрінбей қалдыңыз. Өшіп отырмын. Жодан бастай берейін ба? Мерекелеріңіз құтты болсын. Үшке сала, сосын бастаймыз. 1, 2, 3. Мерекелеріңіз құтты болсын!